Арбани зареті алтында олған Ақмешжет махкемесі Ақтемчи Гозның Қырым татар мелимеджілесінің рейсі муавинын ішіні бақа. Бүгін өтірімнің екінші күні яқында өзлеріні зарар көргенлер деп танығанлар чықышта бұлынған еді. 8 елік апис жазасыны талап еткен прокурор. Бүгін сөз имайге веқа батлының өзіне берілежек. Ақтемчи Гозны ішғалжы акимиет 2015 сенесі январь айында тұтып алды. О ярым адада әндевамлы давалы жина екетешатының иштиракчысыдыр. 2014 сенесі февраль 26-сы аққында сөз кеті. Чигозны Қырым татар парламенті янында күтлеви низамсызлықның тешкіл еткені үшін махкеме етелер. Тақиқатчыларының тарафындан қабаты избатланмағанына бақмадан адвокат Николай Полозанын айтқаны кебі үкімі енді белледір. По политическим делам в Российской Федерации суда нет. Русия Федерациясында саяси ишлер бойынша махкеме yok. Махкеме тақиқаты девамында Ақтемчи Гозның қабаты тасдиқланылғанына бақмадан. Үкімі әвелден белі еді. Музбет тарафы прокурор Ақтемчи Гозны Украина ватандашы оларақ таныды. Дегер Украин саяси мабюслерінің қиыналарыны білеміз. Оларға Русия ватандашлығыны юклейлер. Бұ исе оларының илеріде Украинаға биянаме бойынша теслим етілмесіне кедер еті. Украина тыш ишлер нәзірлігінде дейлерке Русия махкемесінің қабатлавы темелсіздір. Ве бұны Қырымда украинлерге қаршы айрамларының пайырлақ мисалі оларақ таныйлар. Дипломатлар невбеттеке сефер Кремльден Чигозның тақыбыны тоқтатмаға талап етті. Бұны Твиттерден нәзірлігінің спикері Марияна Бетса білдірді. Межелес рейсінің муавины Ишғалжы акимиет 2014 сенесі февраль 26-сында Қырым юқары радасы янында күтлеви низамсызлықны тешкіл еткенінде қабатлай.